Сәлем достар, біз қазір listening тестімен жұмыс жасайтын боламыз, және де оның сұрақтарымен танысып, әр секциядағы сұрақтарға жауап беру әдісін үйреніп, оларды шешетін боламыз. Ал егер сіздер дайын болсаңыздар, ендеше мен сіздерге аудионы қосып тыңдатайын. Бұл бірінші секциямыздың сұрақтары мынандай болмақ, яғни ең алдымен міндетті түрде берілген тапсырманы оқып алуымыз қажет. Мысалға мына жерде 1 мен 6 сұрақтың аралығында тек қана бір сөзден тұратын жауап жазуларыңыз қажет. Сіз мына жерге 2 сөз жазып қойсаңыз, онда ол қате болады. Сол себепті бір ғана сөз жазылуы қажет. Қазір мен сіздерге аудионы қосамын. Now turn to section 1. Section 1. You will hear a telephone conversation between a travel agent and a customer. First, you have some time to look at questions 1 to 6. Міне көрдіңіздер ме, сіздерге 1 мен 6 сұрақтың аралығында осы сұрақтармен танысып алуға белгілі бір уақыт берілді. Сол кезде сіздер бос отпай, міндетті түрде сұрақтарды оқып, жауаптардың қандай болуы мүмкін екенін анықтасаңыздар болады. Мысал айтатын болсақ, мына жерде example, яғни да мысал берілген, адрес, бұл жай ғана мысал. Және де бірінші сұрақ ол біз үшін адресін сұраған болатын. Яғни road деген сөз, яғни онда бір көшенің аты болады. Мына жерде өздеріңізге керекті сөздерді астын сызып алсаңыздар болады. Астын сызып отқандарыңыз өздеріңіз үшін өте тиімді, есебі шатаспайсыздар. Міне heard about company from екіншісінде онда мына жерде көшенің аты болады. Бірінші сұрақта, екіншісінде компания туралы біреуден естіген, яғни бұл жерде зат есім болады. Досынан немесе жарнамадан көру мүмкін, ол жағын аудионан тыңдағанда білетін боламыз. Және де үшінші сұрақ, Los Angeles customer wants to visit some parks, яғни мына жерде бір adjective сын есім болуы мүмкін. Бұл жердегі біз үшін негізгі сөз ол parks. Мына жерде customer wants to stay in a lodge. Заказ беруші адам ол лоджада тұрғысы келеді, бірақ мына жерде емес. Сол кезде жақсылап тыңдап алуларыңыз қажет. Және де 5-ші сұрақ, онда 5-ші сұрақта customer wants өзінің екінші сапарында, trip to деп тұр, заказ беруші адам белгілі бір нәрсені көргісі келеді деп тұр, яғни мұнда да зат есім болады. Және де spend time on them, мына жерде де бір зат есім болады, бір жердің аты болады. Сондықтан біз listeningті тыңдап көрейік. On this occasion only, the conversation relating to this will be played first. Good morning, World Tours. My name is Jamie. How can I help you? Good morning. I want some information on self-drive tours in the USA. Could you send me a brochure? Of course. Could I have your name, please? Andrea Brown. The customer's name is Andrea Brown. So Brown has been written in the space. Now we shall begin. You should answer the questions as you listen, because you will not hear the recording a second time. Сіздерге өздеріңіз естіген бойынша осы жерге жауабын жазып алыңыздар деп тұр, себебі екінші рет бұл аудио ойнатылмайды. Listen carefully and answer questions 1 to 6. Good morning, World Tours. My name is Jamie. How can I help you? Good morning. I want some information on self-drive tours in the USA. Could you send me a brochure? Of course. Could I have your name, please? Andrea Brown. Thank you. And your address? 24 Ardley Road. Can you spell that? ARDLEIGH Road. Postcode? BH5 2OP.
Жауап мына жерде тұр. And can I have your phone number? Is a mobile all right? Fine. It's 07786 643 091. Thank you. And can I ask you where you heard about World Tours? From a friend, or did you see an advert somewhere? No, I read about you in the newspaper. Okay, Newspaper. I'll get the brochures in the post to you, but can I give you some information over the phone? What kinds of things do you want to do on your holiday? I'm interested in going to California with my family. I've got 2 children, and we want to hire a car. Okay. We have a couple of self-drive tours there, visiting different places of interest in California. The first one begins in Los Angeles, and there's plenty of time to visit some of the theme parks there. That's something on my children's list, so I'd want to include that. Good. Then you drive to San Francisco. From San Francisco, you can drive to Yosemite Park, where you spend a couple of nights. You can choose to stay in a lodge or on the campsite. I don't like the idea of staying in a tent. It'd be too hot. Right. And the tour ends in Las Vegas. Okay. The other trip we can arrange is slightly different. It starts in San Francisco, then you drive south to Cambria. Someone told me there's a really nice castle near Cambria. Will we go near that? Hearst Castle is on that road, so you Castle, can stop there. Yes, Good. I'd like to do that. Does this trip also go into the desert? No, it continues to Santa Monica, where most people like to stop and do some shopping. We have enough of that at home, so that doesn't interest us. Okay. Well, you could go straight on to San Diego. That's good for beaches, isn't it? That's right. That's a good Beaches place to are relax, and your children might like to visit the zoo before flying home. Бұл тапсырманың сұрақтарын оқитын болсақ, онда бізге бұл жерге бір сөз немесе бір сан жазуымыз қажет. Бір сөз және бір сан жазсақ болады. Сөз және, яғни мына жерге сіздерге түсіндіре кетейін. Мысалға бұл жерде park деп жазсаңыз болады, немесе 12 деген ответ болады. Мысал келтіріп немесе 12 parks деп жазсаңыз да ешқандай қате болмайды. Екі сан жазуыңызға болмайды. Мысалы 12 and 18 деп жазып қойсаңыз, 12 дейтін жауап дұрыс болса да, онда бұл жауап қабылданбайды деген сөз. Сондықтан жаңа алдында көрсеткендей жасауларыңыз қажет. Бұл жерде түсіндіре кетейін. Мына жерге километр деген, яғни белгілі бір дистанцияда сан болады. Және осы тапсырманы сіздер өз беттеріңізше өздеріңіз істеп көріңіздер. Бұл тапсырмалар міндетті түрде осы видеоның астындағы тапсырмалар тізбегіне тіркелген. Оны өздеріңізге жүктеп алып, барлығын осы тапсырманы өздеріңіз өз беттеріңізше жасап көріңіздер. Біз келесі сұрақтарға тоқталатын болсақ, онда questions 11 to 12. You will hear a fitness manager of a leisure club talking to some new members. First, you have some time to look at questions 11 and 12. Сізге уақыт берілген, сол кезде міндетті түрде барлығымен танысып аламыз. Бұл жерде with the facilities at the leisure club Now listen and answer questions 11. Мен аудионы тоқтата тұрып сіздерге түсіндіріп кетейін. Мұнда екі facility'ді табуларыңыз қажет. Жақында ғана жақсартылған, дамытылған екі facilities табуымыз қажет. Бұл үшін міндетті түрде аудионың мағынасын түсініп тыңдауыңыз қажет. Себебі әрдайым тікелей жауап бірінші секциядағыдай беріле бермейді. Сондықтан мағынасын түсінуіміз қажет. And 12. Бастап. On behalf of LP Clubs, I'd like to welcome you all here today. My name's Sandy Fisher, and I'm one of the fitness managers here. Before we start our tour of the club, I'll just run through some basic information about the facilities we have here, including recent improvements, and explain the types of membership available. Our greatest asset is probably our swimming pool, which at 25 meters isn't Olympic-sized, but now we've expanded it to 8 lanes, it's much wider. This means there are rarely more than a couple of people at a time in each lane.
Unfortunately, there isn't space for an outdoor pool here, but the glass... Мына жерде мен бірден түсініп қойдым. Outdoor poolға бұл жерде орын жоқ деп айтты жаңа ғана бұл қыз. Демек, оларда тек қана indoor pool бар. Осыған дейін айтқан нәрсесінің барлығы indoor pool туралы. Бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай тек мағынасына қарай жұмыс жасауымыз қажет. Outdoor pool жоқ деген соң логикаға сүйеніп, біз, значит, бұл жерде indoor pool болған деген тұжырымға келе аламыз. Our recently refurbished fitness suite has all the latest exercise equipment, including 10 new running machines and a wide range of weight training machines. Each member is given full training in how to operate the equipment. Бұл жерде жауап the gym болады. Не себепті? Өйткені бұл жерде тек фитнес суиттің орны фитнес суитке орын жақсарған деп тұр. Яғни фитнеске орын дегеніміздің синонимі ол gym болады. Бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай gym деп ашық түрде айтылған жоқ. Тек осы фитнес суитке қатысты нәрселер айтылған болатын. Сол себепті біз жауапты бірден түсіне қойдық. The track сол келмейді. Outdoor pool бағана айтқандай ол да келмейді. The sports training for children ол да жауапқа келмейді. Сол себепті the gym логикаңызға сүйеніп тапсаңыз болады. Келесі біз 13 пен 20 аралығындағы сұрақтарға қарап алайық. Бұл жерде де міндетті түрде бір сұрақтарды оқып аламыз. Яғни questions write no more than 2 words for each answer. Яғни бұл жерде әр жауапқа 2 сөзден артық сөз жазуға болмайды. Яғни сіздер бір сөз жаза аласыздар, бірақ 2 сөзден артық сөз жаза алмайсыздар. Бұл жерде бір немесе 2 сөз болуы мүмкін ответі. Жауабы кешірмегенмін. Бұл жерде алдымен өзімізге қажетті негізгі сөздердің асын сызып алғанымыз дұрыс болады деген ойдамын. New member should describe біз үшін мен үшін ол негізгі сөздің бірі. Бір нәрсе will be explained түсіндірілетін болады to you before you use the equipment. Осы болады жауабы. You will be given a 6-week. Яғни мына жердегі маңызды сөз, негізгі сөз 6-week. Яғни 6 апталық бір нәрсе. Бұл жерде 2 сөзден артық сөз жазуға болмайды. Аузын тыңдап көрейік. Talk. You have some time to look at questions 13 to 20. 13 пен 20 сұрақ аралығын біз уже көріп алдық. Астындағыларын да шамамен осылай жасайтын боласыздар. 20 сұраққа дейін біз бастапқы үшеуін шешіп көрейік. Now listen and answer questions 13 to 20. One thing all our members appreciate about us is that we take very good care of them. This starts on day 1 with your personal assessment. You are asked to fill in a questionnaire giving details of any health problems. One of our personal trainers will then go through this with you. The trainer will then take you through the safety rules for using the equipment in the fitness suite. During your next exercise session, a personal trainer will work with you to make sure you understand these. It's very important to do this because we really do want to avoid having any sports injuries. There's a lot more to looking after yourself than simply lifting weights. At the end of the personal assessment, the trainer will draw up a plan outlining what you should try to achieve within a 6-week period. This will then be reviewed. Яғни, ең соңғы жауапты былай айтты. Trainer will give you plan деп кішкене созды арасын for 6 week деді. Сонда a 6-week plan. Келесі біз шешпеген тесттерді
яғни сұрақтарды өздеріңіз өз бетіңіз жазсаңыздар міндетті түрде. Бірінші рет егер сіздер тест жасап жатқан болсаңыздар, сіздерге бұл теспен жұмыс жасау қиынырақ болады, сөздерді түсінбеуіңіз мүмкін, бірақ еш уайымдамаңыздар. Себебі тыңдай құлақтарыңыз үйреніп, барлық сөздерді түсіне бастайсыздар, не айтып жатқан. Ең бастысы көп жаттығып, көп оқу керек. Үшінші секцияға көшпес бұрыннан түсіндіріп кете салайын. Мысалға, мына жерде сұрақтармен тез танысып шықсаңыздар болады. A, B, C. Осы жерде үш жауаптың біреуін таңдауларыңыз қажет. Students entering the design competition have to students әйтеуір бір нәрсе істеуі қажет. Осы жерде шығару, өндіру, адаптировать етілу, немесе бір нәрсені дамыту қажет. John chose a dishwasher because he wanted to make dishwashers. Не себепті Джон dishwasher'ды таңдады? Ол тас не үшін қолданылады? Карбон диоксид не үшін керек? Бұл жерде және де карбон диоксидпен соңында не болады? Деген секілді сұрақтар. Section 4. You will hear a university lecture about an endangered bear in British Columbia, Canada, known as the spirit bear. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Бізге уақыт берілді, міндетті түрде ол уақыттың ішінде негізгі сөздердің асын сызып аламыз. Шер кетіп қалды өкінішке орай. Сөздерді мән бермейміз. Мына жерде L әріпі алынбай қалды. Так, мына жерде protect from. Олар бір нәрсені қорғайтын болады. Неден қорғайтын болады? Басқа да сұрақтармен танысып болуымыз қажет. Мына жерде three words stop. Demonstrates various relationship. Қалған сұрақтармен өздеріңіз негізгі сөздерін тауып, олардың жауаптарын өздеріңіз табасыздар. Біз басындағы үш сөзбен жұмыс жасап көрейік, яғни үш сөйлеммен жұмыс жасап. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. Today, we continue our series on ecology and conservation with a look at a particularly endangered member of the black bear family. 1 in 10 black bears is actually born with a white coat, which is the result of a special gene that surfaces in a few. Local people have named it. Бұл жерде special gene деп айтты, яғни оның өзі, ол дегеніміз uncommon деген секілді сөз. Spirit bear. And according to the legends of these communities, its snowy fur brings with it a special power. Because of this, it has always been highly regarded by them, so much that they do not speak of seeing it to anyone else. It is their way of protecting it when strangers visit the area. The white bear's habitat is quite interesting. Олар бірден they protect the bear from strangers деп айтқан жоқ, олар from деген сөзді айтқан жоқ, protected when strangers came деді ме, сол секілді. Олар байқап тұрғандарыңыздай ешқандай жауап бұл жерлерде дәл сөзбе-сөз келмейді, сондықтан мен мысалға өзім естідім, мен құлағым үйренген адам. Сол себепті сіздер өздеріңіз тақырыптың мағынасын түсініңіздер. Ең бастысы мағынасын түсінсеңіздер, жауабын табу ол дегеніміз ешқандай қиындық тудырмайды.
мінекей біз сіздермен шамамен таныстық. Сұрақтардың қандай болатындығын, қалай жұмыс жасау керектігін осы жауап парақшасымен. Сол себепті өздеріңізде осындай listening тесттермен жұмыс жасап, міндетті түрде жауап парағымен активно жұмыс жасайсыздар. Негізгі сөздердің астын сызып алсаңыздар, сол сөздерді естіген кезінде бірден түсіне кетесіздер, не осы туралы әңгіме болып жатыр. Демек, ответ осы жерде айтылады деген секілді. Мен осы тестпен өздеріңіз жұмыс жасап көріңіздер. Және де сұрақтарыңыз болса, бір жерлер түсінбесеңіздер, түсіне алмай жүрсеңіздер, онда міндетті түрде маған жазыңыздар, барлығыңыздың сұрақтарыңызға жауап беремін. Бұл видеом сіздерге түсінікті әрі пайдалы болды деген үміттемін. Ендеше мені тыңдағандарыңызға үлкен рахмет.